Шардара Арыс тас жолы орта және күрделі жұмыстардан өтуде. Сондай-ақ жолмен қатар 6 көпірде күрделі жөндеуден өтеді. Бұл туралы баспасөз турында мәлім болды. Бұл Шардара Арыс тас жолы. Мұндағы жол құрылысы бүгінде қарқынды жүріп жатыр. Өмірлікте, өңірлікте маңызы бар жолдың жөнделіп жатқанына ауыл тұрғындары дән риза. Құрылыс жұмыстары толық аяқталған тұста жолаушылардың ары-бері қатынауы жеңілдеп, біраз қиындық артта қалары сөзсіз. Ендігі жерде ауыл тұрғындары мен көлік жүргізушілері қиналмайтын болды дейді ауыл биі Қуан Сейсен. Біздің жолымызға осы 40 жылдай болды жөндеу көрмегеніне тозып кетіп, мына машиналар жолмайды, мына ауданға аудан 70 шақырым бізге. Мына қатынағанда машиналар қирап, қиын жағдайда болып еді. Мына былтыр күзден бастап міне мына мемлекетіміздің қаржы бөлімінде байланысты міне осы мына Қызылорда дұрыс той мекемесі келіп бастап жұмыс істеп жатыр. Мына бұрынғы жол істегендерді көріп жатырмыз. Мына биылғы мына істегенге осы ауылымыз бәріміз дән ризамыз. Өйткені кәдімгі күрделі жөндеу істеп бәрін кәдімгі өзіне жеке өзінің тірлігі сияқты қопарып тастап бәрінде жақсы өте жақсы істеп жатыр. Мердігер компанияның өкілдері жолды мерзімінде аяқтаймыз деп сендірді. Өздеріне міндеттелген жолдың сапалы болуына барымызды саламыз дейді. Сондай-ақ құрылысқа қажетті материалды алысқа бармай өзімізге жақын жерде өндірудеміз. Және жұмысшыларға да толық жағдай жасалған дейді мердігер компания өкілі. Биылғы жыл жаңа атап өткенде 1200-ден астам жолдар жөндеуге бюджеттен барлық қаржыландыру көздерінен 52 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Жаңа атап өткенде оның 1300-ден жа 1200-ден астам жолын биыл 1015 шақырым тапсырамыз сол қаржыларға. Ал мына өзіміз тұрған учаскеге жалпы құны 4.7 миллиард теңгені құрайды. Биылғы жылға 2.4 миллиард теңге қаралған. Біз осы қаржыға мына жолдың 23 шақырым толығымен аяқтаймыз. Бұл районда я тас жоқ, я құм жоқ дегенде сонда қиыншылықтар бар. Сол қиыншылыққа қарамастан сол осы жұмысты жеңілдету және былай арзандату жөнінде біз осы жаққа шештік те ту тастан аяқтан 200 шақырым шақырғаннан гөрі ГПС-ті келіп осы жақта дробилканы қойдық. Тасты шығарады, шебін шығарады и заодно не асфальт заводты жақындатуға. Жұмыстың сапасы күшті болу үшін. Ыстық асфальт тез келеді де жерге түседі де сонымен мақтылығы сондай күшті болады. Сонымен қазір дәл қазір бір шақырымнан бастап өзі міне кешеден бастап жүргізіп жатыр. Асфальт зауыттың қуаттылығы күніне 1000-1200 тонна асфальт береді. Ол деген сөз бір шақырымды жабаламыз деген сөз. Айта кетейік, мердігер компания міндеттеріне алған жол бөлігін 1990 айына дейін аяқтаулары қажет. Қазір осы бағытта жұмыстар қарқынды жүргізілуде. Өркен Мырзабек, Әли Мәлік, Рауан Тасанбеков, жаңалықтар.